Мемлекет башысы Наурыз айындағы жолдауында Қапшағай қаласына Дін Мұхаммед Қонаев есімін беруді қолдайтынын айтқан еді. Бүкіл мектептер жапты қазақша. Алматының өзінде бір-ақ мектеп қалды, оның өзі интернат. Мектеп интернат, 730 мектепті Қонаевтың кезінде жапты. Қазақ сыныптарына қар жетпейді деп, қазір мысалы міне бір класс қысқартып отыр. Барлық басқа жақтарға қаражат барда, мысалы қазақша оқитын балаларға ең жақсы, ең үздік балаларға сонда қар жетпейді ма сонда? Біз орыс тілінде береміз, қазақ тілінде бермейміз деп отыр. Не деген сұмдық? 936 бала қазақ тілінде үміткер болды, 704 бала орыс тілінде үміткер болды. Бірақ қазақ класының бір сыныбын қысқартуға шешім қабылдап отыр. Статистика бойынша 30%-ға аздау бала тапсырып отыр құжаттарын. 704 қана бала орыс тілінде, а 936 бала қазақша тапсырып отыр. 30%-ға сонда қазақ орыс сыныбын бір сыныпқа қысқартуға болар еді сол жерде анализ жасап. Сонда анализсіз тек қана қазақ сыныбын шауып тастағанда 75-те 75 болып тұр. Сонда қай мемлекетте қазақ тіліне 50-те 50%-ға мүмкіндік беріледі? Айтыңызшы. Басқа мемлекеттерде көп ұлтты мемлекеттер, бірақ бір қазақ гранты берілмейді басқа мемлекеттерде. 50-те 50% түгел бір грант берілмейді. Ол не деген әділетсіздік, не деген дискриминация бұл? Жоғарғы бал алған балалар далада қалып тұр, жай. Біздің балдар 1200 балмен біз далада қалып отырмыз. Өйткені биыл басқарма бір сыныпты қысқартуды ұйғарып отыр. Балаларды қолдау жылында. Тоқаев мырза өзі айтқан, биыл балаларды қолдау жылы. Неге басқа тілмен қазақ тілі пара-пар жүр әлі? Неге 50-те 50% бізге грант беріледі? Біздің конституциямызда жазылған қазақ тілі емес па? Неге 50-те 50% әлі бөліп жатыр? Неге біз әлі сондай бодандықта жүрген сияқты болып жүрміз? Ал солар не үшін білімінің сондай білімнің жоғарылығымен сол себепті кіре алмай отыр? Міне мен сізге нақты ақпарат арқылы көрсетемін. Менің балам 7-ші мектепте оқыған. Қазір оның сыныбынан нәтижесі төмен балалар нышқа түсіп отыр. Не үшін біз әлі екінші ұлт қатарында жүрміз ғой? Менің ұлым 94-ші орында 1219 балмен түспей отыр. Орыс класы мен қазақ класына тең бе тең бөлінеді. Жоғарғы бал алып отырып, біздің қазақ сыныбында оқып отырған балам өтпей отыр. Қазақ класына неге аз грант беріледі? Егер де менің балам орыс сыныбына түскен кезде түсіп кетер ме еді? 10 мектептің 4-еуі қазақ мектебі. 6-уы орыс қазақ, 2-уі таза орыс, 4-уі орыс қазақ арасы, сонда 6 мектеп орыс. Мына 11-ші мектеп. Енді осыны аралас қылудың ешқандай қисыны жоқ. Бұл ұлтқа қарсылық, бұл енді халыққа қарсылық. Мен білмеймін, бұдан артық ұлтқа қарсы қалай жұмыс істеуге болады. Алдыңғы жиналыста айтылды, ешкімді мәжбүрлемейміз деп. Неге 8-ші мектептің бастапқы сыныптарын мәжбүрлеп әкеліп жатсыздар? Мен сіздерге жоқ, 8 Үшін мектептің бастауыш сыныптарын мәжбүрлеп әкеліп отырсыз. Біз онда мәжбүрлеп 2-ші мектептен басқа мектепті алып шығамыз. Ешкімді мәжбүрлемейміз. Провокация. Один момент. Господа. Давайте не будем кричать. Мы здесь. Девушка, минуту. Люди, люди, ваши дети нужны, вам тоже построить. Восьмая школа есть, пусть там получится. А вы уж мне надо и место. Она на вас. Блин, да замахни. Мен, мен. Бұл ауданда ешқандай идеологиялық жұмыстардың нәтижесі жоқ екендігін көріп тұрмыз да. Арғақан, қазаққа қарсы адамсыз ғой, бір сөз бұл. Жоқ, қателесіз. Міне, сіз, ең басты, сіз қазақ тілі деп шығарған сөз бердіңіз. Батырлар келсе, бұл аралас болатын болады дейді. Негізсіз, сонда бұл қазақ мектебі деп еді ғой. Біз деген енді өзіміз аралас мектептен қашып осында беріп жатсақ, онда неменеге біз бұл жаққа келеміз деген ой болады. Оған тағы бір ата-аналар айтады, бұл ноябрьде ашылады, қараша айында, әзір дайын емес дейді. Сонымен әбден тақылған 10 күн қалғанша осылай алдарқатып, ата-ананы да бізді де алдарқатты, әні қазақша, міні қазақша болады деді. Ал енді 27 майда әділет министрін қазақ тілі оқытылу тілі деп тіркетіп қойғанбыз. Соған қарамай тұрып 10 күн қалған кезде оқу басталуға талонды жаңада бере бастады да, анау 8-ші мектеп деген бұрын орыс қазақ аралас сол мектептен құлағынан тартқандай қылып тұрып алып келіп тұрып орыс кластарын топырлатып кәдімгі мұғалімменен сыныбымен әкеп көшіріп алып келді.
Sonun neticesinde keşege derek boyunca, keşege kunu boyu 50-60'da adam kabullandı, köbü kazak deyip, onu kospağında, keşege osındağı belsendiler oturdu, 421 kazak, 304 orıs deyip mağın derek berdi, 725 okuşu. Bu endi birlik osınday bildik, küştürp, zorlap, bu ne maksat eken bilmeyim, avdandık bölüm bölümünün osınday bizge jasap otkan, endi bu aşık. Kiyanatı. Садбахасова Тарлық Айсабек қызының бұл қазақша болады, 900-дей өтініш қазақша болды. Бұл күнде орыс атаңдардың жазған 100-ге әрең жетті. Бұл қазақша болады, 25-ші мектеп деп тұрып, бір аптаға жетпей жатып бұйрық бердік, екі тілде болады дейді. Шындығына келгенде сіздер ұтылдыңыздар ғой, енді бүгін аралас болып жатыр. Ұтылмаймыз, аяғына дейін барамыз. Biz neye öz yerimizde tür, öz elimizde tür, bir mektepte memleketin karısına salıngan bir mektepte memleket tildaş almasak, eldigimizge sınıp esme bizdiñ.